Атырауда тасымалдаушы іс-шарасы барысында 17 құқық бұзушылық анықталды. Арнайы тексеріс жүргізген полицейлер заң бұзушылықты рет жүргізу кезінде анықтады. Сондай-ақ басып озу, қарсы бағытта жүру, манер жасау, қиылыстар мен жаяу жүргіншілер өткелдерінен өту, жолаушылар мен ауыр салмақты жүктерді тасымалдауды қатаң бақылауға алды. Айта кетейік, профилактикалық шара бір аптаға созылған. Анна қазіргі уақытта автобус ішінде профилактикалық іс-шарасы өтіп жатыр Атырау қаласы бойынша. Сол бойынша мына құжаттарыңызды берсеңіз, алғашқы медициналық тексеруден өткендігіңіз жөнінде. Ақжайық автопаркі мекемесінен тәуліктік қозғалысқа 120 автобус шығады. Оның техникалық базасында автопарктің бас инженері тұрақты тексеріс жүргізеді. Күн райына байланысты автобустарда кездесетін келеңсіздіктердің барын да жасырмады. Оның техникалық нелерін жағдайын біздер кешке қарай маршруттан келгеннен кейін тексереміз. Сосын таңертең шығып баратқанда обязательно линияға кетіп баратқанда обязательно тексеріледі. Егер ондай нелер болатын болса, техникалық ақаулары болатын болса, біз оларды сразу, бізде өзімізді ремонтный группа, ремонтный цех түнімен таңға дейін автобустарды дайындап шығарып, ремонттап бәрін шығарамыз. Ал қоғамдық көліктерге байланысты туындаған келеңсіз жағдайларға байланысты автобус жүргізушілерінің рейс алдындағы медициналық тексеруден өтуі, қауіпсіздік белдіктерін және балаларға арналған құрылғыларды пайдалану және тағда басқа бұзушылықтарды тексеру жұмыстары жүргізілді. Шараның мақсаты қоғамдық көліктерде ұсақ бұзақылықтарды, әртүрлі құқық бұзушыларды анықтау болып табылады. Сонымен қатар азаматтардың жүргізушінің жұмысына кедергі жасамауын алдын алу. Құқық бұзушылықтар анықталып, әкімшілік шаралар қолданылды. Сонымен қатар барлық жүргізушілерді, жолаушыларды қоғамдық көліктерде қоғамдық тәртіпті сақтауларына, сонымен қатар жүргізушінің жұмысына кедергі келтірмеуіне барлық қандай да бір құқық бұзушылық анықталған жағдайда полиция қызметкеріне хабарлауын сұраймыз. Айта кетейік, жыл басталғалы автобустарға қатысты ұсақ жол көлік оқиғаларына қатысты 5, ал 100-ден астам әкімшілік құқық бұзушылық тіркелген. Раушан Нұрболат, Айбек Қалымов, жаңалық қызметі.